Канаданың Квебек қаласында парламент аралық одақтың жыл сайынғы ассамблеясы өтті. Айтулы форумға қатысушылар ядролық қарусыздандыру саласындағы жаңа бастамалар, ғаламдық, ұлтаралық және конфессияаралық мәселелер, адамдардың құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз ету секілді пышақ жүзіндей өткір тақырыптар талқылады. Қазақстан атынан парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин бастаған делегация қатысты. Канадада өткен 127-ші ассамблея жұмысына 120 елден 2000-нан астам делегат қатысты. Тиімді сұхбат алаңы парламент өкілдеріне әлемдік қауымдастыққа ортақ маңызды мәселелерді талқылауға және тәжірибе алмасуға мүмкіндік берді. Әлемге танымал саясаткерлер мен депутаттар ең алдымен Қазақ елінің президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ауқымды халықаралық бастамаларына ерекше назар аударды. Әсіресе G-Global ауқымды экономикалық жоба, ұлтаралық және конфессияаралық сұхбат саласындағы қазақстандық тәжірибе, елімізде өткізілген әлемдік діндер жетекшілерінің съездері шетелдіктердің ерекше ықыласына ие болды. Бізді қазақ еліндегі бейбітшілік, келісім мен қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы тәжірибелері өте қызықтырады. Өйткені президенттеріңіз Нұрсұлтан Назарбаевтың және оның әсіресе ұлтаралық сұхбат саласындағы ғаламдық бастамаларының арқасында Қазақстан бүкіл әлемге танылды. Сондықтан біз әрқашанда сіздердің елдеріңіздің барлық ұсыныстарына ілтипатпен қараймыз. Квебек қаласы 3 күн бойы ауқымды мәселелерді талқылайтын маңызды аймаққа айналды. Басты тақырыптардың бірі ядролық қарусыздануға жәрдемдесудің жаңа жолдарын талқылау. Бұл орайда парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин парламентаралық одақтың өкілдерін елбасының жаңа бастамаларымен таныстырды. Халықаралық парламенттік қауымдастықтың мүшелері атом халықаралық ядролық жобасын, ядролық энергетика ұстанымдарын жүзеге асыруға аса қызығушылық танытты. Сіздер ұсынып отырған атом жобасы сіздердің елдеріңіз бен көшбасшыларыңыз Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қарудан еркін әлем құру жолындағы үрдістердің белсенді қолдаушылары екендіктеріңіздің тағы бір нақты дәлелі. Сондықтан осындай игі іске келешекке бей жай қарамайтын кез келген адамның өз үлесін қоса алатыны өте маңызды. Мен Қазақстанды жақсы білемін және президент Нұрсұлтан Назарбаевпен достығымды мақтан тұтамын. Бүгінгі күні қазақ елін дүние жүзі біледі. Ол сіздердің президенттеріңіздің халықаралық беделінің арқасы. Оның бастамалары, әсіресе G-Global туралы тың ойы әлемдік экономикада ерекше маңызға ие. Ассамблея жұмысы барысында мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин өз әріптестерімен екіжақты кездесулер өткізді. Канада парламенті сенатының спикері Нойел Кинселмен парламентаралық ынтымақтастықты дамыту жайын сөз етті. Сонымен қатар Германия Бундестаг төрағасы Норберт Ламмермен ауғанстандық, мысырлық, пәкістандық, оңтүстік кореялық әріптестерімен де кездесу кезінде осы тақылеттес тақырыптар көп талқыланды. Әрі бұл кездесулер әлемдік қауымдастықтың Қазақ елін және оның президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекетті қарқынды дамытуға арналған бағытын жоғары бағалайтындығын көрсетті. Біздің қазақстандық депутаттар үшін бұл форум маңызы ерекше болды. Себебі дүниежүзі елдердің парламенттік өкілдері Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саяси бағытын, соның ішінде тұрақты және қауіпсіз әлем құру жолындағы бастамаларын талқылап, оған өте жоғары баға беруде. Бұл тек Қазақстан ғана емес, әлемдік даму деңгейде елбасымыздың рөлін зор екенін тағы бір нақты көрсеткіш екенін сөзсіз. Айбақ Қобдабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.